Абай музейде облыстық тарихи өлкетану мұражайы республикалық музейлер шеруі қарсаңында осындай шара ұйымдастырды. Келушілер Абай туралы тың ақпараттар алып, тіпті жәдігерлерді халық иелігіне тапсыра алады. Шараның куәгері болып қайтқан әріптесім Азамат Әуезхан тарқатсын. Абай музейде. Осындай тақырыппен облыстық өлкетану мұражайында ұлы ақын Абайдың 75 жылдығына арналған арнайы шара ұйымдастырылды. Бұл шараға қала қонақтары, сонымен қатар мектеп оқушылары келіп, ақынның шығармаларынан үзінді оқып, көрініс сахналады. Ғажап, жаңа ән, жаңа өлең. Енді өлеңдеріңнің бәрін өзіңе қайтаратын боламын. Өлеңдерім күннен күнге бір-бірінен өтуде. Өлеңдеріңді мен жазды дегенге ешкім нана қоймас. Қойшы досым. Өңір тарихына өзіндік үлесімді қосам деушілерге музейге сый акциясы ұйымдастырылды. Одан бөлек арт-инсталляция қойылып, келушілердің назарына Абай бұрышы ұсынылды. Мұражай көрнектері жас ұрпақтың таным өрісін кеңейте түсті. Сонымен қоса музейге сый акциясы жұмыс жасап жатыр. Біз арнайы әлеуметтік желілерден хабарландыруларды да беріп отырмыз. Жыл бойына Абай Құнанбайұлының кітаптарын, сол кісінің тұтынған бұйымдары болып жатса, заттары болып жатса, сол заманға біз музей қорына қабылдап жатырмыз. Қала тұрғындарын осы акцияға қатысуға шақырамын. Еліміздің мәдениет және спорт министрлігі ұлы ақын Абайдың 75 жылдығын атап өту үшін ел қазынасынан 3 миллиард теңгенің қарастырылатынын айтап өтті. Бұған дейін есте болса, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлы ақын Абайдың мерейтойын атап өту туралы жарлыққа қол қойған болатын. Азамат Әуезхан, Шыңғыс Қанабаев, Қызылорда телеарнасы.